Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат уақыты. Студияда мен Гүлназ Әлімгерей. Нұр Отан партиясы 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні жұмыста жүрген аруларға құрмет көрсетті. Партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев Астананың бірнеше нысанын аралап, нәзік жандыларға сый-сияпат жасады. Қыз-келіншектерді құттықтау номер бірінші қалалық ауруханадан басталды. Мұнда 1100-ден аса қызметкер жұмыс істейді. Жартысынан көбі әйел. Антына адал олар күні-түні адам өміріне араша түседі. Елордадағы мамандандырылған балалар үйінің тәрбиешілері де мереке күні демалсыз жұмыс істейді. Нұротандықтар олардың осы маңызды еңбегі үшін алғыс білдіріп, сый құрмет көрсетті. Әйелдер мерекесінде көп балалы аналар да тыс қалмады. Мәулен Әшімбаев 7 баланы өсірген Нұрила 70 қызына арнайы барды. 80-нің сеңгіріне шыққан әжей 18 немере 10 шөбере сүйіп отыр. Елбасы қызмет жасап отыр ғой бүкіл әйел қауымына. Жас семьяға да сондай көмек көрсетіп отыр, көп жақсылық жасап отыр, бәрі қайырмен болсын. Сол жақсылықтың бәрі қабыл болып, баршасына жақсы өмір сүретін болсын баршасы. Нұрила Жейдің қызы Майра Қостобайқызы да батырана, күміс алқа егері. Көп балалы отбасы жуырда партия съезінде айтылған жағымды жаңалықтарды жылы қабылдап, үлкен қолдау болғанын айтады. Шерхан Жамбулұлы, Бақтияр Омар, ұлттық арна. Мамыр айында Астанаға газ тарту жұмыстары басталады. Елорданы газдандыру жобасы жалпы 3 кезеңге жоспарланған. Ең алдымен көгілдір отын 3 жылу электр орталығына, сондай-ақ Көктал 1, Көктал 2 және оңтүстік шығыс шағын аудандарына жеткізілмек. Жобаның екінші кезеңінде қаладағы 4 тұрғын алабы газдандырылады. Оның ішінде Телман, Қаламаңы шағын ауданы және Family Village бар. Соңғысында көгілдір отын Илинка кентіне және Шұбар шағын ауданына тартылады. Сондай-ақ орталықтандырылған газға жаңадан салынатын көпқабатты үйлерде біртіндеп қосылып отырмақ. Құрылыс монтаждау жұмыстарының жалпы сомасы 52 миллиард теңгені құрап отыр. Айта кетейін, бүгінде Астанада 22 мыңнан аса жер үй бар. Олар табиғи газбен 2023 жылға қарай толығымен қамтылады деген жоспар бар. План на 19-й год. Жыл соңына дейін газдандыру деңгейі 50,5%-ға жетеді деген жоспар бар. Былтыр жыл соңында Сарыарқа магистральды газ құбырының құрылысы басталды. Жоба аяқталысымен 2020 жылға қарай Астана мен Ақмола және Қарағанды облыстарының халқы көгілдір отынға қол жеткізбек. Шамамен 142 мың тұрғын. Астанада тұрғын үй кешенінен өрт шығып 25 адам құтқарылды. Оның төртеуі бала. Оқыс оқиға Шәкәрім Құдайбердіұлы көшесіндегі 9 қабатты үйдің 2-ші қабатында болған. Мамандардың айтуынша, жатын бөлмедегі жиһаз және тұрмыстық бұйымдар жанған. Жалын 20 шаршы метр аумақты шарпытты. Қой үтін сол үйдегі өзге адамдарға да қауіп төндіргендіктен эвакуациялау жұмыстары жүргізілді. Өрт сөндірушілер тұрғындарды автобаспалдақ арқылы сыртқа шығарды. Дегенмен екі әйел адам газға уланып жедел ауруханаға жеткізілген. Өрттің шығу себептері де анықталды. Өрттің негізгі шығу себебі жаңағы балалардың отпен абайсызда ойнауынан болып отыр бүгін таңда. Сондай қорытындыға келіп отырмыз. Өйткені жаңағы алынған түсініктеме бойынша солай жазылып беріп отыр үй иелері. Бүгін Эфиопияда қаралы күн. Жексенбі таңертең мұнда Боинг 737 Макс ұшағы құлап, оның бортында болған 157 адамның барлығы қаза тапты. Бұл трагедиядан кейін Қытай Макс джеттерді түгелдей жерге қондырды. Эфиопиан Airlines әуе компаниясының жолаушылар лайнері Аддис Абебадан Кения астанасы Найробиге бағытталған еді. Алайда көкке көтерілгеннен кейін 6 минуттан соң Боинг апатқа ұшырады. Ұшақ бортында болған азаматтардың 32-сі кениялық, 18-і канадалық, 8-і америкалық, 7-і британиялық, ал 3-і ресейлік. Әзірге апатқа не себеп болғаны белгісіз. Аспанға көтерілгеннен кейін әуе кемесінің пилоты қандай да бір қиындықтардың туындағанын айтып, Аддис Абебаға ауруға рұқсат алған. Дәл осындай Боинг өткен күзде Индонезияда апатқа ұшыраған еді. Ол кезде пилоттар лайнердің автоматтық жүйесін басқара алмай, ұшақ бортындағы 189 адаммен Ява теңізіне құлады. Венесуэлада 4 күннен бері электр жарығы жоқ. Осының салдарынан ауруханаларда 17 адам қайтыс болған. Ал жергілікті тұрғындар көшеге шығып, социалистік үкіметке наразылық білдіріп жатыр. Президент Николас Мадуро болса, жарықтың өшуіне ақштың саботажы кінәлі деп мәлімдеді. Бірақ сарапшылардың ойынша Венесуэлада электр тапшылығына жылдар бойы энергетика саласына инвестицияның жеткілікті салынбауы себепші.
Айта кетсек, бұл оңтүстік америкалық мемлекетте экономиканың күйреуімен миллиондаған пайыз жеткен инфляция кесірінен азық түлік пен дәрі-дәрмек халыққа жетпей жатыр. Осындай жағдайда дүкен тонаушылар көбейген. Соңғы тәуліктің өзінде ұлттық гвардия сарбаздары супермаркеттерге шабуыл жасаған, азық түлік ұрлаған 40-тан астам адамды тұтқындады. Ресейдің үш қаласында мыңдаған адам интернеттің еркіндігін талап етіп шерулетті. Мәскеу орталығындағы Сахаров алаңында өткен митингке 15 мыңнан астам адам жиналған. Акцияға мемлекеттік думаның ақпанда бірінші оқылымда дербес интернет туралы заң жобасын қабылдау түрткі болды. Шеруді тіркелмеген либертариандық партия белсенділері ұйымдастырған. Рейтердің хабарлауынша, Мәскеудегі митингте полиция 15 адамды ұстап әкеткен. Рұқсат етілген демонстрациялар Воронеж, Хабаровск қалаларында ұйымдастырылды. Ал Санкт-Петербургте бірнеше белсенді биліктің келісімінсіз шеруге шыққан. Көпшіліктің наразылығын тудырған заң жобасы ресейлік интернет қолданушылардың шетелмен мәлімет алмасуын шектеп, ғаламторды дербес етеді. Құжат авторларының сөзінше, дербес ғаламтор батыс елдерінің кибер шабуылы кезінде Ресейде интернеттің үздіксіз жұмыс істеп тұруына мүмкіндік бермек. Қазақ музыканттарының Еуропаға гастрольдік сапары сәтті аяқталды. Дәстүрлі әнші Айдана Қаржаубаева, қобызшы Әйгерім Әшімова, домбырашылар дуэтімен Тұран этно-фольклорлық ансамблі, Монте-Карло, Кан, Париж қалаларында бірнеше күн өнер көрсеткен болатын. Мәдени шара еліміздің Франциядағы елшілігінің және Монакодағы құрметті консулдың қолдауымен жастар жылына орай ұйымдастырылды. Жас өнерпаздар қазақтың дәстүрлі әнін шырқап, күйін күмбірлетті. Көпшілік ұлттық аспаптардан шыққан сиқырлы үннен ұлы даланың ғажайып сарынын естіп, қазақ еліне виртуалды саяхат жасады. Музыканттардың кәсіби шеберлігіне тәнті болған Франция жұрты таланттарға қошеметті жаудырды. Мен Қазақстанда болдым. Ғажап елдеріңіздің керемет атмосферасын бүгін концертте қайта сезіндім. Сырлы музыка, табиғаттың көрінісі мені Қазақстанға қайта сапарлатты. Осындай керемет концертті тамашалағаныма қуаныштымын. Бүгінгі кештің куәсі болғанына бақыттымын. Мен де 2 жыл бұрын Астанадағы экспоға барып, Қазақстан мен қазақ мәдениетімен алғаш таныстым. Әртістеріңіз осындай тамаша концерт қою арқылы біздің көңілімізді бір марқайтып тастады. Жақын күндері Қазақстанға тағы да сапарлаймын. Қазақ көркем өнерінде 60-шы жылдардағы суретшілердің орны бөлек. Себебі олар ешкімге еліктеген жоқ, әрі өзгелдің қылғалам шеберлеріне ұқсақсы келмеді. Сондықтан олардың қолынан шыққан туындылар күні бүгінгі дейін өзектілігін жоймады. Мәскеудегі Зураб Церетели атындағы өнер галереясында 60-шы жылдағылар түркілік романтизм деп аталатын сурет көрмесі өтіп жатыр. Қазақстанның Ресейдегі елшілігі мен Әбілхан Қассиев атындағы мемлекеттік өнер мұражайы бірлесіп қолға алған шара осы айдың соңына дейін жалғасады. Көрмеге Салихеддин Айтбаев, Шаймардан Сариев, Бақтияр Табиев, Исатай Исабаев, Оралбек Нұржамаев, Еркін Мергенов сынды бір топ суретшілер мен мүсіншілердің елуге тарта еңбектері қойылды. Қазақ өнеріне 60-шы жылдардағы буынның орны ерекше. Себебі ол кездегі суретшілер үнемі ізденісте болды. Жаңа идеяларды өмірге әкелуге тырысты. Айтып-айтпай, олар қазақтың ұлттық ерекшелігіне негізделген өзіндік стилді қалыптастырды. Олар орыстың, француздың сурет өнеріне ұқсамайтын, тек өзіміздің ұлттық дәстүрімізге арқа сүйеген көркем өнер мектебін қалыптастырды. Линия чисто художественная. 60-шы жылдардағы қазақ суретшілерінің туындылары ерекше. Олар мәскеуліктерге де сол заманда дүрілдеп тұрған Балтық бойындағы әріптестеріне де ұқсағысы келмеді, еліктемеді. Олар өздерінің қоршаған ортасының, халқының бай қазынасын ерекше тәсілмен жарқыратып көрсете білді. Атырауда оқушы қыздар арасында баскетболдан облыстық турнир өтті. Қоғам қайраткері журналистер одағының мүшесі, белді қаламгер Шапхан Хұсыновты еске алуға арналған баскетболдан турнир өтіп, өзара мықтыны анықтады. Спорттық сайысқа облыстағы барлық аудандар мен Атырау қаласының құрамалары қатысты. Қыздар арасындағы баскетбол жарысы көп ұйымдастырыла бермейтін сайыстардың бірі. Дегенмен 8 наурыз халықаралық әйелдер күні қарсаңында өткен жарыстың іріктеу турының өзінде биыл 15-ке жуық командаға суға ниет білдірген. Шапхат Хұсынов атындағы турнирдің жеңімпаздарына қаржылай сыйлықтар табысталды. Облыс басшылығы болашақта мұндай жарысты республика деңгейінде өткізуді жоспарлап отыр.
Екі күнге созылған жарысымызда облысымыздың барлық аудандары, алты ауданымен қатар қаладан жеті команды қатысты. Бүгінгі нәтиже бойынша Атырау қаласы бірінші орын, Жылой ауданы екінші орын, Исатай ауданы үшінші орын иеленді. Әрдайым шындық үшін, ауданның болашағы үшін терін төгіп еңбек еткен, осы жор орайда қай трибунаға шығып та кез келген мәселені қоя алатын аптал азамат еді. Міне осындай азаматтарды еске алу барысында ауданымызда түрлі жарыстар, турнирлер өткізілуінің арқасында біздің аудан спорттың қайғы түрінен де ілгері дам көркендеп келе жатыр. Назарларыңызға рахмет. Енді сағат 5-те жаңалық күтіңіздер.